Ақсай қаласының әкімі Арсен Баяндықовтың қаланың солтүстік аймақ тұрғындары алдында есептік кездесу өтті. Кездесу нөмір бірінші мектепте болды. Жиынға аудан әкімінің орынбасары Дулат Имашев, аудандық дербес бөлім басшылары және тұрғындар қатысты. Қала әкімі жылдың бірінші тоқсанында атқарылып жатқан жұмыстар туралы есеп берді. Соңғы уақытта қалада жолдарды жөндеу жұмыстары қолға алынды. Қаланың солтүстік орталық көшелерінде жолдар республикалық бюджеттің қаражаты есебінен жөнделуде. 5А, 2-ші, 3-ші шағын ауданы, сонымен қатар мына облыстық біздің жол бар, Ақсай Шыңғырлау деген, соның бір бөлігі біздің Ақсай қаласының ішінде өтеді. Сол мына солтүстік айналма жолдан мына өндірістік аймақпен өтеді, сосын ары қарай Шыңғырлау кетеді. Соның мына солтүстік Сақина деп айтамыз ғой. Северное обездное кольцо, яғни сол жерден бастап қазір жөндеу жұмыстары жүріп келатыр, шамамен 2-8 шақырым құрайтын. Сонымен қатар мына жергілікті бюджет есебінен, яғни аудандық және қалалық бюджет есебінен мына Қызылталға кіреберіс 4 шақырым құрайтын бетонка жолы, сонымен қатар мына біздің солтүстік бөлігінде Алексеев көшесінің қалған бөлігін биыл жасаймыз, және мына Аралтал, ПДП Аралтал дейміз, соған кіреберіс жолмен Халел Досмухамбетов және Жаханча Досмухамбетов көшенің бір бөлігі 1 шақырым құратындай. Соны асфальт салу жұмыстарымыз, жоспарымыз бар. Бұдан бөлек Қызылтал ауылына кіреберіс жолды орташа жөндеу және жобаның ішінде көше жарығының құрылысы жұмыстары қарастырылған. Алексеев көшесі, Аралтал ауылының Досмухамбетов көшелері жолдарының құрылысы, Ақсай Шыңғырлау тас жолының, Ақсай өндірістік аймақ жолының бөлігіне орташа жөндеу жұмыстары да жүруде. Жалпы ұзындығы 17 шақырым болатын қала бойынша жолдар асфальт жабдығымен қамтылады. Өз кезегінде жиналғандар қала әкіміне сауалдарын жолдады. Тұрғындар солтүстік аймақта балалар алаңын орнату, көшеде қаңғыбас иттердің көптігі және теміржол вокзалына қарасты көпір маңындағы ағаштарды кесуді сұрады. Да, действительно, там страшно. Два дерева срезали, все на этом закончилось. Там очень страшно. Көпірдің қасындағы бар болған екі ағашты кесті. Ол жер өте ыңғайсыз, жайсыз жағдайда тұр, әрі қауіпті. Өздеріңіз барып қарап көз жеткізуге болады. Әсіресе қараңғыда қауіпсіз емес. Тұрғындарды тағы да толғандырған мәселе Ихсанов көшесіндегі апатты жағдайда тұрған 85-87 үйдің тұрғындарын көшіру туралы айтылды. Айта кетсек, аталмыш үйдің тұрғындарына арналған тұрғын үй Аралталда бүгінгі таңда салынуда. Мердігер компания Настур жауапкершілігі шектеулі серіктестігі баспана тамыз айында пайдалануға берілмекші. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.